Қолыңнан келгеннің бәрін жаса, қалғанын тағдырға тапсыр. Жасырын жасалған жақсылық міндетті түрде бағаланып, өзіңізге екі есе жақсылық болып оралады. Үнсіздік ең тамаша гүл. Ағаштың қисық өсіп келе жатқанын байқасаң, оны кешіктірмей шыбық кезінде түзе. Қалам қылыштан да өткір. Өтірік дос шын дұшпаннан да қауіпті. Жеңіске жеткің келсе, қарсыласыңнан жарты сағатқа артық шыда. Кім-кім биікке көтеріліп алда болғысы келсе, өзіне баспалдақ жасап алсын. Бай болсаң, досың да артар, қиындыққа тап болсаң, туғаныңның өзі сенен қашар. Күлкісі жарқын үйге бақ қонады. Төсекте жатып ешкім жаңылмайды. Лотос гүлі лас жерде өссе де, таза қалпын жоғалтпайды. Ата-анаңның махаббатын түсінгің келсе, алдымен өз балаларыңды өсір. Кейде жапырақ суға батып кетіп, тас судың бетінде қалқып жүреді. Балшықта өскен бақа теңіз бар деп ойламас. Көп жүгірген бір құлар, көп күлген бір жылар. Кейде бір қап алтыннан гөрі бақытты өткен бір сәтің артық екенін түсінесің. Шектен тыс қарапайымдылық артында мақтаншақтық, өр көкіректік жасырылған. Удың да пайдасы бар. Тек бір жақты тыңдап шешім шығарма. Жаңбыр тоқтағанда қол шатырдың пайдасы ұмытылар. Суық шай мен мұздай күрішке шыдаса болады, бірақ суық көзқарасқа шыдау мүмкін емес. Әдет мінезге айналады. Шөлден қатты қиналсаң да, өзгенің суын жасырын ішпе. Жол берген ұтады. Ақша үшін кепілдік берсең де, адам үшін кепілдік берме. Ақымақ өз қатесін ақтауға тырысады, ал ақылды адам қатесін түзетуге асығады. Әйел қаласа жартасты жарып өте алады. Адам тонағанды түрмеге тығар, ел тонағанды таққа отырғызар. Атты жүрісінен адамды сөзінен танисың. Көзсіз берілу сөзсіз сатқындыққа барады. Үйдегі ұрыс керіс бірін-бірі сыйламау адамды кедейлікке соқтырады. Өмірде барлық нәрсенің соңы бар. Бізге кімнің қанша қарыз екенін ешқашан ұмытпаймыз, ал өзіміз қарыздармыз, оны білмейміз де. Баланы шолжаңдату оны тастап кеткенмен тең. Жамандық істесең, өмірің қорқынышпен өтер. Өлімнен басқа барлық нәрседен құтылуға болады. Мақсатсыз оқ атудың өзі қате. Сылтау мен желімді кез келген жерге жабыстыруға болады. Адамдар қартайғанда қайтадан балаға айналады. Тойға дайындалу тойдың өзінен де қызықты. Әкенің кінәсі балаға жүк. Қартаю қиын емес, ес жию, кемелдену қиын. Неғұрлым қатты жасырған сайын, соғұрлым сырың мәлім болады. Біреуді жаман демес бұрын оны 7 рет сынап көр. Атасы еккен ағашты ұрпағы саялар. Үйде батыр, сыртта қорқақ. Еңбек еткеннің ешкімге күні қарамайды. Қайғы кішігірім себептерден пайда болады. Тозақта, жұмақта адамның өз жүрегінде. Тағдыр мен көлеңкеміз өмір бақи жанымыздан бір елі де қалмайды.